Мектеп пен жоғарғы оқу орындарының оқу бағдарламалары бірін-бірі қайталамауы тиіс. Бұл туралы парламент мәжілісі төрағасының орынбасары Гүлмира Исимбаева елбасы жолдауын түсіндіруге арналған студенттермен кездесуде айтты. Ол бір білім сатысы екінші білім сатысымен үйлесімді сабақтасуға жетті деп атап өтті. Сонда Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық университетінің оқытушыларын осы мәселені шешуге атсалысуға шақырды. Кездесуде қала мен ауыл мектептер арасындағы білім беру сапасының алшақтығын азайту жайы да сөз болды. Қазір ол математика бойынша 25, әдебиет бойынша 26 балды құрайды. Биылдан бастап жүзеге асатын баршаға арналған тегін кәсіптік техникалық білім беру жобасы да түсіндірілді. Бұл бастама әртүрлі себеппен мамандық ала алмай қалған жастарға үлкен қолдау дейді депутат. 60-80 мың аралығындағы жастарымыз не мамандығы жоқ, не жұмысы жоқ боп қалып-қалыватқан үрдісі бар. Соны жою үшін елбасының ұсынысымен ол жаппай кәсіптік техникалық білім беру жобасы қолға алынып отыр. Ол бірнеше жылдан кейін 100 мыңға жуық жастарды оқытып шығу керек.